Жамбыл облысында алдағы 5 жыл ішінде 140 миллион түп ағаш отырғызылады. Бастама президент жолдауында жүктелгенде ағаштар көлемін арттыру бағыты бойынша жүргізіледі. Бұл туралы брифинг барысында тиісті басқарма басшысы баяндады. Жолдауда айтылған республика бойынша отырғызылатын 2 миллиард ағаштың 140 миллион түбі біздің өңіріміздегі орман қорына отырғызу жоспарланып отыр. Аталған тапсырманы кезең-кезеңмен орындау үшін арнайы жоспарда бекітілген. Отырғызылатын ағаштарға 79,4 мың гектар орман қоры жерлері дайындалуда, дейді спикер. Бізде көшеттер маңызды рөл атқарады. Бізде 43 гектар тұқым бақты болдыр. Осы президент тапсырмасына сәйкес біз екі есе көбейтті. Яғни жыл сайын бұдан бөлек елді мекен ішінде және айналасына отырғызуға тиесілі 970 мың түп ағашты отырғызудың 5 жылдық жоспары да бекітілген. Бұл жұмыстар басқарманың бастамасымен орман, жануарлар дүниесі, су қоймалары, жер қойнауын пайдалану және экология салаларын дамытудың кешенді жоспарында енгізілген. Сондай-ақ Қордай, Шу, Мойынқұм, Жамбыл және Байзақ аудандары арқылы өтетін Шу, Талас өзенінің бойынан жасанды балық өсіру тоғанын жасауға жарамды 24 жер учаскелері белгіленіпті. Одан бөлек Қордай, Меркі, Тұрар Рысқұлов және Жуалы аудандарындағы тау бөктерлерін дегі 17 тау өзендеріне форель өсіруге жарамды учаскелер анықталған. Бізде екі осындай форель шаруашылығы ашылды. Былтыр 70 мың шаба жіберіп, қонақ жасап көн ауылындағы арынып деген шаруа қожалығы биыл жазда оны тауарлы балық ретінде өткізетін болады. Яғни облысымыз өзін өзін балықпен қамту мәселесін бүгінше. Брифинг барысында өткен жылы өңірде өрт көлемі өршігені жайлы айтылды. Тілсіз жау табиғатқа зиянын тигізбей қоймаған. Облыс бойынша 19 орман өрті тіркеліп, өртке шалдыққан аумақ 41777 гектарды шарпыған. Диана Орынбасар, Асылбек Жолшыбек, Балнұр Берікбай, 77 News.